саламатсыздар ма? Пән физика оқыту әдістемесі. Номері 13-ші дәріс тақырыбы. Оқыту әдістерінің дидактикалық жүйесі. Мектептегі физика кабинеті және оны жабдықталуы. Сабақ жоспарына тоқталып өтейік, қарастыратын сұрақтарымыз. Түсіндірмелі иллюстративті әдіс, репродуктивті әдіс, проблемалық әдіс, эвристикалық әдіс, зерттеушілік әдіс, және де мектептегі физика кабинеті және оның жабдықталуына тоқталып өтеміз. Дидактика мен жеке әдістерде оқытудың әдістерінің әртүрлі жіктелінуі бар. Қазіргі уақытта дидактика бір шама қабылданған топтастырулардың бірі. Лернер ұсынған танымдық іс-әрекет сипаты бойынша әдістерді топтастыру болып табылады. Мұнда оқытудың 5 әдісі бөлініп көрсетіледі. Біріншісі – түсіндірмелік иллюстративтік, екінші – репродуктивтік, үшінші – проблемалық оқыту әдісі, төртінші – эвристикалық, бесінші – зерттеушілік. Көрсетілген оқытудың жалпы дидактикалық әдістерін екі топқа жіктеуге болады. Оның біріншісі репродуктивтік, яғни бірінші және екінші әдістер. Бұл әдістерде оқушы білімді меңгеріп, оны таныс іс-әрекеттер арқылы қайталап береді. Екінші продуктивтік, яғни төртінші және бесінші әдістер. Бұл әдісте оқушы жаңа білімді өз бетімен ізденісте шығармашылық іс-әрекеттер нәтижесінде меңгереді. Проблемалық оқытуда әзір ақпаратты меңгерумен қатар шығармашылық іс-әрекеттің элементтері де жатады. Сондықтан бұл әдіс екі топқа да жатады. Оқытудың әдістерінің дидактикалық жүйесінің түсіндірмелі иллюстративтік әдісіне тоқталып өтейік. Түсіндірмелі иллюстративтік ақпараттық рецептивтік, яғни қабылдау әдісі, оны сипаттайтын белгілерге тоқталайық. Сипаттайтын белгілерінің біріншісі оқушыларға білім дайын күйінде ұсынылады. Екіншісі мұғалім әртүрлі тәсілдермен осы білімдерді меңгеруді ұйымдастырады. Оқушылар үшіншіден білімді қабылдайды және түсініп ұғады, оларды есінде сақтайды. Бұл әдістегі мұғалімнің ролі ақпаратты және іс-әрекеттің әдістерін, мысалы, есептер шығаруда, оқушылардың қабылдауын ұйымдастыруда, егер оқушы оған берілген ақпаратты немесе іс-әрекетті жүзеге асыру жолдарын қабылдап, оны практикада қолдана білсе, онда білім меңгерудің белгілі бір деңгейі туралы айтуға болады. Мұғалім ақпаратты ауызша сөз, яғни әңгімелеу, дәріс оқу, түсіндіру арқылы, баспасөз арқылы, оқытудың көрнекі құралдары арқылы, іс-әрекеттерді жүзеге асыру арқылы, ол бұл жерде зертханалық жұмыстарды орындату, есептер шығару, жауаптың жоспарын құру, міне және тағы басқа арқылы іске асырады. Түсіндірмелі иллюстративтік әдіс білім берудің тиімді әдістерінің бірі болып табылады. Бұл әдісті қолданудағы мұғалімнің мақсаты әртүрлі жағдайларда білім қалыптастыруды неден бастауды, яғни бұл жерде сөзбен түсіндіру, оқулықтан мәтінді оқыттыру, немесе көрнекілікті қолдану арқылы беру, анықтау. Осы мақсатты шешу қарастырылатын материалдың сипатына, оқушылардың дайындық деңгейіне, межайіне тағы басқаға байланысты. Негізгі мектепте түсіндірмелі иллюстративтік әдіс басқа әдістермен бірігіп қолданылады. Бұл мектептегі оқушылардың психологиялық және жас ерекшеліктері жаңа оқу материалын қабылдап, меңгеруде олардың әртүрлі іс-әрекеттерін сабақта алмастырып отыруды қажет етеді. Ал жоғары сыныптарда түсіндірмелі иллюстративтік әдісті оқу материалын дәрістің түрінде беру көзделгенде бүкіл сабақ бойы қолдануға болады. Репродуктивтік әдіске тоқталайық. Репродуктивтік әдіс оқушылардың алған білімдерін қайталап, оны үлгіге сәйкес таныс жағдаяттарда қолдану үшін қажетті біліктіктер мен дағдыларды қалыптастыруда қолданылады.
Мұғалім берілген білімді және білікті жүзеге асыру жолдарын оқушылар естерінде сақтау үшін тапсырмалар жүйесінің көмегімен олардың іс-әрекетін ұйымдастырады. Мұғалім ауызша сөзбен баспасөзді оқытудың көрнекілік әдістерін қолданады. Ал оқушылар тапсырмаларды орындауда мұғалімнің көрсеткен сол әдістер мен құралдарын қолданады. Репродуктивтік әдіс оқушылар берілген білімді ауызша қайталап айтқанда, репродуктивтік әңгімелесуде, физикалық есептерді шығаруда көрінеді. Репродуктивтік әдіс зертханалық және практикалық жұмыстарды орындау барысында да жүзеге асырылады. Репродуктивтік әдістің тиімділігін арттыру мақсатында мұғалімдер мен әдіскерлер өзін өзі тексеру мен кері байланысты жүзеге асыру үшін арнайы жаттығулар жүйесін, бағдарламалық материалдарды, яғни бұл жерде дидактикалық материалдарды құрастырады. Және де бір типті тапсырмалар мен жаттығуларды үнемі пайдалану оқушылардың қызығушылығын төмендетеді. Сондықтан репродуктивтік әдісті қолданудың шегін біліп, оқушылардың жеке бастарының мүмкіндіктерін ескеру қажет. Негізгі мектепте оқыту үрдісінде репродуктивтік әдіс түсіндірмелі иллюстративтік әдіспен бірге қолданылады. Бір сабақтың барысында түсіндірмелі иллюстративтік әдісті қолданып, жаңа материалды түсіндіріп, репродуктивтік әдісті қолданып, оны бекітіп, әрі қарай жаңа ақпаратты беруді жалғастыруға болады. Оқытуда осындай жолмен оқыту әдістерін алмастырып отыру сабақта оқушылардың белсенділігін арттырып, олардың қарастырылып отырған материалға қызығушылығын туғызады. Оқытудың екі әдісі де оқушылардың білімдерін, біліктерін, дағдыларын дамытып, оларда салыстыру, анализ, синтез, қорытындылау және тағы басқа сияқты негізгі ой қызметтерін қалыптастырады. Бірақ оқушылардың шығармашылық қабілеттерінің дамуына көп әсері болмайды. Проблемалық әдіске тоқталайық. Проблемалық әдісті қолдану барысында мұғалім білімді беруді ұйымдастырып қана қоймайды. Сонымен қатар проблеманы шешу жолдарын көрсетіп, ақыл-ой қызметінің таным процесінің бір сатысынан екінші сатысына көшудің логикасымен оқушыларды таныстырады. Яғни мұғалім проблеманы қойып, оны шешіп, ғылыми танымның үлгісін көрсетсе, ал оқушылар бұл процестің логикасы мен нақтылығын бақылап, проблеманы шешудің кезеңдерін меңгереді. Орта мектептің физика курсында көптеген тақырыптарды проблемалық әдісті қолданып, білімді беруге болады. Мысалы, оқушылар 11-ші сыныпта жарықтың табиғатын қарастырғанда, Ньютонның корпускулалық теориясы мен Гюйгенстің толқындық теориясының қарама-қайшылығының нәтижесінде пайда болған проблеманы шешудің негізінде жарықтың табиғатына деген корпускулалық толқындық дуализм идеясының пайда болғанын көреді. Сонымен оқу материалын проблемалық әдіспен беруде әуелі проблема қойылып, ғалымдардың болжамдары мен ойша экспериментті талдау нәтижесінде қорытынды жасалады. Мүмкін болса, қорытынды дәлелдейтін нақты эксперимент қойылады. Проблемалық оқытудың құрылымы мына жерде берілген схема, соған назар аударып қарайық. Қарама-қайшылықты анықтап, оны қою, болжам жасау, проблеманы шешудің жоспарын құру, проблеманы шешу, болжамның дұрыстығын дәлелдеу, проблеманың шешімінің ой қызметінің әрі қарай дамуындағы маңызын анықтау. Оқу материалын проблемалық әдіспен беруде мұғалім ауызша сөзді, баспасөзді, демонстрациялық немесе фронтальды тәжірибелерді және басқа да қажетті оқытудың құралдары мен әдістерін қолданады. Оқыту үрдісінде қандай әдісті немесе құралды қолдану сол сабақтағы оқушылардың танымдылық іс-әрекеттерін ұйымдастыру жолына байланысты. Бұл әдісті қолдану барысында оқушылар берілген оқу ақпаратын саналы түрде түсініп, есте сақтап қана қоймайды. Сонымен қатар проблеманы шешудің логикасын көріп, сенімділігіне көз жеткізіп, талдауға қатысады. Соның нәтижесінде оқушылар таным процесінің жүзеге асу жолдарымен танысады. Негізінен физикадан проблемалық оқудың формасын мынадай төрт деңгейде өткізудің мүмкіндігі бар.
Оқытудың мұндай әдісінде оқушылар тек қатысушы емес, сонымен қатар бақылаушылар рөлінде болып, танымдық қиыншылықты шешуге байланысты жақсы сабақ алады. Бірінші, проблемалық баяндау. Мұғалімнің проблеманы тұжырымдап, оны өзінің шешуі, ғылымда оның қалай шешілгенін көрсету. Екіншіден, проблемалық жағдаятты туғызып, оны оқушыларды қарастырып, бірге шешу. Үшінші, проблеманы мұғалімнің өзі тұжырымдап, шешуін оқушылардың өздеріне ұсыну. Төртінші, проблеманы тұжырымдауды және оны шешуді оқушылардың өздеріне беру. Эвристикалық әдіс. Эвристикалық әдіс мұғалім білімнің бір бөлігін хабарлайды. Енді бір бөлігін оқушылар қойған сұраққа жауап беру арқылы өздігінен табады. Бұл әдісте мұғалім проблеманы шешудің кейбір қадамдарында оқушыларды қатыстыруды ұйымдастырады. Мұғалімнің рөлі оқушылардың алдына проблема түрінде қойылатын тапсырманы жеке кезеңдерге бөліп, қай кезеңде олар өз беттерімен жұмыс жасайтындығын анықтау. Яғни мұғалім қандай да болмасын әдіспен оқушылардың өз бетімен жүзеге асатын танымдылық іс-әрекеттерін ұйымдастырады. Енді бір жағдайда оқушылар проблеманы көреді, екінші бір жағдайда дәлелдеудің жолын анықтайды, үшінші бір жағдайда көрсетілген фактылардан немесе айтылған ақпараттардан қорытынды жасай алады, төртінші бір жағдайда болжам жасайды, бесінші бір жағдайларда жасалған болжамды немесе қорытындыны тексерудің жоспарын құруға үйренеді. Оқытудың эвристикалық әдісінің жүзеге асырылуының бір түрі эвристикалық әңгімелесу. Эвристикалық әңгімелесу барысында мұғалім оқушылардың алдына біртіндеп проблеманы қойып, оны шешудегі қарама-қайшылықты көрсетіп, әңгімелесудің кезеңдерін құрса, ал оқушылар әңгімелесудің әр кезеңіндегі проблеманы шешудің жолдарын өз беттерімен іздейді. Негізгі мектепте де және жоғары сыныптарда да кез келген сабақты эвристикалық әдіспен ұйымдастырып өткізуге болады. Енді зерттеушілік әдіске тоқталайық. Зерттеушілік әдістің негізі мұғалімнің оқушылардың алдында тұрған жаңа проблемалық тапсырмаларды шешудегі олардың зерттеу іс-әрекеттері мен шығармашылық іс-әрекеттерін ұйымдастыру болып табылады. Бұл әдістің мақсаты оқушылардың шығармашылық іс-әрекеттің тәжірибесін толық меңгеруі. Зерттеушілік әдістің көмегімен білім шығармашылық деңгейде меңгеріледі. Яғни бұл әдіс оқушыларды проблемалық тапсырмаларды шешуде бар білімдерін қолдануға және проблеманы шешудің негізінде жаңа білімді меңгеруге үйретеді. Сонымен қатар бұл әдіс ғылыми таным әдістерін меңгертеді. Зерттеушілік әдіс оқушылардың өз беттерімен шығармашылық деңгейде іс-әрекеттерін ұйымдастырып қызығушылықтарын қалыптастырады. Зерттеушілік әдістегі тапсырмалар сипаты әртүрлі болуы мүмкін. Сыныптық зертханалық жұмыстар және үйде орындайтын практикалық жұмыстар. Аналитикалық проблеманы шешу қысқа уақытта және белгілі бір мерзімде, яғни апта, ай орындалатын тапсырмалар, жеке және топпен орындалатын тапсырмалар. Зерттеу процесінің кезеңдеріне тоқталып өтейік. Бұл жерде алынған білімнің қолданылуының мүмкіндігі туралы практикалық қорытынды жасау, фактілер мен құбылыстарды бақылау және зерделеу, зерттеуге жататын түсініксіз құбылысты анықтап проблеманы қою, болжам жасау, зерттеу жоспарын құру, құрастырылатын құбылыстың басқа құбылыстармен байланысын анықтаудың жоспарын жүзеге асыру, проблеманың шешімін тұжырымдау, түсіндіру, шешуін тексеру. Енді физика кабинетіне тоқталып өтейік. Типтік физика кабинетінің міндеті, яғни оқулық физикалық эксперимент жалпыға білім беретін мекемелердегі физика курсының мазмұнының ажыратылмайтын ұйымдастыру бөлігі болып келеді. Уақыттың көбі практикалық сабақтарға, яғни оқушылардың физикалық түсініктерді, заңдарды және теорияны меңгеруіне мүмкіндік туғызатын демонстрациялық тәжірибелер және зертханалық жұмыстарға беріледі. Осыған байланысты физиканы оқыту әдістемесі оқулық экспериментте арнайы бөлмеде, яғни физика кабинетіне жинақталған түрлі жабдықтарды кеңінен қолдануды қарастырады. Онда оқыту процесі мен оқушылардың тәрбиелеудің педагогикалық тиімділігіне максимал қол жеткізу үшін қажетті жағдайлар жасалады. Физика кабинетіне тоқталып өтейік. Физика кабинетінде оқулық жабдықтардың кешенімен,
арнайы жиһазбен, тәжірибеге арналған құрылғылармен, оқытудың техникалық құралдарымен, оқу құралдарымен жалпыға білім беретін мекемелердің оқу бөлімшесінен тұрады. Физика кабинетінде теориялық сабақтар, зертханалық сабақтар, демонстрациялық тәжірибелер, үйірме жұмыстары, кітап және анықтамалық материалдармен жұмыс, факультативтік сабақтар өткізіледі. Физика кабинетін ұйымдастырудың негізгі принциптеріне келесілер жатады. Яғни физика кабинеті жабдықтарының білім беру мазмұнына, оқыту әдістеріне және оқу экспериментінің барлық түріне сәйкес болу принципі. Жалпыға бірдей қызмет ететін приборлардың және бөлмедегі арнайы жабдықтардың сәйкестік принципі. Оқу экспериментін қамтамасыз етуге қажетті және жеткілікті жабдықтар минимумы. Жалпыға білім беретін мекемедегі жұмыс жағдайына нақты сәйкес келетін жабдықтар принципі. Құрылыс және санитарлық гигиеналық нормаларға және қауіпсіздік ережелерінің талаптарына физика кабинетінің сәйкестігі. Және де физика кабинетінде оқытушы мен оқушылардың еңбегін рационал ұйымдастыру. Физика кабинетін жоспарлауға тоқталар. Яғни физикалық білімді іске асыру үшін негізгі және орта мектептерде физика кабинеттерінің құрамына сынып, зертхана және лаборанттық бөлме кіреді. Ол бөлмелер арнайы жабдықтармен қамтамасыз етілуі тиіс. Яғни жарықталыну, сумен жабдықтау, ауа жылу режимі. Физика кабинеттерінің бөлмелерінде жұмыс қарқындылығын арттыру мақсатында жағдайлы орта туғызылу керек, яғни санитарлық гигиеналық талаптарға сай, сумен, жылумен, арнайы жарықпен қамтамасыз ету. Табиғи жарықталу. Сынып зертханасындағы оқушылардың үстелдері табиғи жарықталу түсетіндей етіп орналасуы тиіс, яғни терезе сол жақта қалатындай етіп. Жарық ағыны оқушылардың оң жағынан, алдынан және артынан бағытталуына тыйым салынады. Жасанды жарықталу. Сынып зертханаларында жалпы жасанды жарықталу жүйесі қолданылады. Құрылыс нормалары бойынша жұмыс орнының жасанды шамдармен жарықталынуы 150 люкс кем болмауы керек. Ал люминесценттік шамдар кезінде 300 люкс. Бір бөлмеде қызу шамы мен люминесценттік шамды бір мезгілде қолдануға тыйым салынады. Так, сумен жабдықталынуға тоқталатын болсақ, су құбыры физика кабинетінде бір қатар демонстрациялық тәжірибелерді және фронталь жұмыстарын өткізуге қажет. Осы үшін кабинетте екі су краны орнатылуы керек. Ауалы жылу режимі. Физика кабинетіндегі ауа температурасын ылғалдылығын және құрамын бөлмені жылыту және жеңілдетіп алу арқылы ұстап тұрады. Кабинеттегі ауа температурасы қарапайым кезде 18-20 градус Цельсий, ауаның салыстырмалы ылғалдығы 40-60% аралығында. Физика кабинетінің электр жабдықталуына тоқталса, физика кабинетіндегі приборлардың көп бөліктері электр тоғын қолданумен байланысты. Осыған байланысты кабинетті тиімді түрде электрмен жабдықтау қажет. Физика кабинетінің жиһаз кешені бұл жерде оқытушы мен оқушылардың жұмыс орындарын ұйымдастыру үшін және оқу жабдықтарын сақтау үшін кабинет арнайы мектептік жиһаздармен жабдықталуы тиіс. Физика кабинетінің материалды техникалық жабдықталуына тоқталсақ, бұл жерде оқу экспериментінің барлық түрлерін өткізу үшін және әртүрлі ақпаратты жеткізу мақсатында физика кабинетті арнайы жиһазбен, модельдермен, аудиовизуалды приборлармен, әртүрлі приборлармен, баспа құралдарынан, техникалық құралдарынан тұратын жабдықтармен жабдықталуы қажет. Функционалды қызмет бойынша оқу жабдықтарын екі топқа бөлуге болады. Оның біріншісі құралды және оның құрылысын түсіндіруге арналған және де оқыту нысаны болып табылатын негізгі топ. Екінші оқыту нысаны болып табылмайтын, бірақ та оқытушы мен оқушылардың кабинетте жұмыс жасауына қажетті жағдайын қамтамасыз ететін қосымша көмекші топ. Бүгінгі дәрісіміз бойынша білімді пысықтау мен бақылауға арналған сұрақтарға тоқталайық. Бірінші сұрағымыз физика кабинетінің жабдықталуына қойылатын талаптар қандай? Екінші, түсіндірмелі иллюстративтік әдіске сипаттама беріңіз. Үшінші, репродуктивтік әдіске сипаттама беріңіз. Төртінші, проблемалық әдіске сипаттама беріңіз. Бесінші, эвристикалық әдістемеге сипаттама беріңіз. Және де зерттеушілік әдіске сипаттама беріңіз. Осымен мына жерде пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болып тұрыңыздар.